Армысыздар, Алау Тел арнасында жаңалықтар ақпараттық бағдарламасы студияда Мақтагүл Тәжімұханова. Қазақстанда коронавируспен ауру 2,5 есеге өсті. Сонымен қатар COVID-19 инфекциясының адамдарда қайталанған жағдайлары бар. Ал мектеп оқушылары арасында 500-ден астам бала сырқаттанған. Сондықтан бүкіл елде карантиндік шаралар күшейтілуде. Бірақ кейбір аймақтарда талаптар бұзушылығы жалғасып жатыр. Елорда мамандарының айтуынша, заң бұзушылықтар тізімінде Қостанай облысы бірінші орында тұр. Соңғы аптада Қазақстанда коронавируспен ауыршаңдық 2,6 есеге өсті. Бұл туралы Денсаулық сақтау министрлігі баспасөз брифингінде мәлімдеді. Бүгінгі күні елімізде коронавирустың 114 мыңнан астам жағдайы тіркелген. Өсу елдің барлық аймақтарында байқалады. Сондықтан республикада карантиндік шаралар күшейтілуде. Бұл жағдай әр аймақта әр түрлі, сондықтан біз бұған дифференциалды түрде қараймыз және сәйкесінше. Дәл осы уақытта карантиндік шараларды күшейту шаралары әр аймақта жергілікті деңгейде қабылданады. Жалпы барлық ошақтарда 3 мыңнан астам байланыс жағдайлары анықталды. Байланыс жағдайлары арасында коронавирустық инфекцияның 50 жағдайы анықталды. Оның ішінде 21 жағдай кезекші сыныптарда оқитын балалар арасында болды, дейді Айжан Исмағамбетова. Барлығы мектеп оқушылары арасында аурудың 519 жағдайы тіркелді. Ал 186 бала кезекші сыныптарда білім алған. Коронавируспен ауырғаннан кейін 3-тен 9 жасқа дейінгі балаларда бірнеше аптадан кейін мамандар мультисистемалы қабыну синдромы немесе Кавасаки тәрізді синдромдарды тапты. Оның ішінде 40 бала сәтті нәтижемен үйге шығарылды. Өкінішке орай ауру созылмалы аурулар аясында аурудың ауыр ағымынан 2 бала қайтыс болды. Бүгінгі күні біздің мамандарда соңғы бірнеше айда біздің елде тіркелмеген Кавасаки синдромы бар балаларды басқаруда тәжірибе жеткілікті, дейді педиатрия және балалар хирургиясы ғылыми орталығының төрағасы Риза Боранбаева. Осыған қарамастан мамандар COVID-19 келесі толқыннан кейін көтерілу мүмкін екенін айтады. Аурудың қайталанған жағдайлары да мүмкін. Қарағанды облысында мұндай алғашқы жағдай қазір ресми түрде расталды. Науқас коронавирусты маусым айында, содан кейін қазан айында жұқтырды. Ұзақ сапарларда ауырып қалу қаупі жоғары. Сондықтан мамандар қазақстандықтарды шетелге саяхаттауды тоқтауға шақырады. 6-шы қазаннан бастап 149 мыңға жуық Қазақстан Республикасының азаматтары мен шетелдіктер мемлекеттік өткелдерден мемлекеттік шекарадан өтті. Оның 278-і оң нәтиже көрсетті. Импортталған жағдайлардың ең көп саны солтүстік Қазақстан, Қостанай, Павлодар, Батыс Қазақстан облыстарында байқалады, дейді санитарлық-эпидемиологиялық бақылау комитетінің төрағасы Айжан Исмағамбетова. Сонымен қатар қозғалған жағдайдың 45% өткен аптада болған. Халықаралық рейстерде тестілеу кезінде 41 оң нәтиже табылды. Олардың көпшілігі Египет, Түркия және Белоруссиядан келді. Айжан Исмағамбетова карантиндік талаптардың 2 облыста, Шығыс Қазақстан мен Қостанайда жиілі бұзылатындығына назар аударды. Бір апта ішінде барлық тексерілген нысандар арасындағы бұзушылықтар саны 8-ден 28%-ға дейін өсті. Қостанайлық кәсіпкерлер 90 айында өз бизнесін дамытуға арналған арнайы гранттар ала алады. Кәсіпкерлік және индустриялық инновациялық даму басқармасы 8 қарашадан бастап әлеуетті қатысушылардан өтінімдерді онлайн режимде қабылдай бастайды. Бизнес жобасы дайын және салықтық қарызы жоқ кез келген адам 2 миллионнан 5 миллион теңгеге дейін ақша ала алады. Бизнестің жол картасы мемлекеттік бағдарламасы аясында бірнеше жылдан бері кәсіпкерлерге, оның ішінде жаңа бастаған кәсіпкерлерге гранттар тегін беріліп келеді. Олардың мөлшері 2 миллионнан 5 миллион теңгеге дейін. Биылғы жылы 60 миллион теңгенің алғашқы траншы игерілді. Олар 14 жобаға ақша алды, оның жартысы жас кәсіпкерлерге берілді. Оның ішінде дәмдеуіштер мен тағамдық қоспалар өндірісі, металл профильдерін жасау және металл бұйымдарын көркем соғу, жерге орналастыру қызметтерін көрсету, балалардың шығармашылық қабілеттерін оқыту және дамыту. Тұрғындар арасында үлкен қызығушылықты байқадық. Біз облыстық мәслихатқа өтініш жібердік. Оны мақұлдады және пандемия кезінде жобаларды қолдауға қосымша 100 миллион теңге бөлдік, дейді Қостанай облыстық кәсіпкерлік және индустриялық инновациялық даму басқармасының бөлім басшысы Жаслан Қаленов. Қостанайлық кәсіпкерлер 9-18 қараша аралығында электронды үкімет порталы арқылы және қолдау.кз платформасы арқылы грантқа өтініш бере алады. Екі платформада сізге бизнес бөлімдерін, содан кейін 2025 бизнестің жол картасы керек. Сіз сайттарға тіркелуіңіз керек екені және бұл үшін сізге электрондық цифрлы қолтаңба қажет болатынын ұмытпаңыз.
Осы жүйенің арқасында құжаттар пакеті жеңілдетілді, бағандар толтырлады, банктен анықтама қажет. Бірақ бұл талап халықтың әлеуметтік осал топтарына, бизнес-жоспардың өзіне және салық қарызы туралы ақпаратқа қолданылмайды, дейді. Қостанай облыстық кәсіпкерлік және индустриялық-инновациялық даму басқармасының бөлім басшысы Жаслан Қаленов. Нәтижелер шенеуніктердің айтуынша қараша айының соңына дейін шығарылуы керек. Ал жобалардың жеңімпаздары желтоқсан айының басында ақша ала бастайды. Жалпы 8 жыл ішінде облыста грантты қаржыландыруға 37 миллион теңге бөлінді. Соның арқасында 136 грант берілді. Қостанай облысында адам өлтіру қылмысы жасалған. Қылмыстың кейбір мән-жайлары туралы бізге облыстық полиция департаменті хабарлады. Осы туралы сондай-ақ Қостанайдағы көпқабатты үйдегі өрт және бірнеше тонна заңсыз тасымалданған алкогольдік ішімдіктерді тәркілеу туралы кеңірек келесі бейнематериалда. Кісі өлтіру Қостанай облысының Ұзынкөл ауданында жасалған. Облыстық полиция департаментінің хабарлауынша, аталған факті бойынша сотқа дейінгі тергеу басталды. Полицияның баспасөз қызметіне біздің сауалымызға жауап ретінде хабарлағандай, 28 қазанда Ұзынкөл ауданы Кировский кентінде кәсіпорындарының бірінің асхана ғимаратында 24 жастағы жергілікті тұрғынның денесінде жабық жарақатпен пышақ түрінде зорлық-зомбылық белгілері табылған. Аталған факті бойынша Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 99-шы баба, 1-ші бөлігі адам өлтіру бабы бойынша қылмыстық іс қозғалды. Осы қылмысты жасады деген күдікпен бұрын өлтірілген азаматтың бұрын сотталған 34 жастағы ауылдасы ұсталынды. Қазіргі уақытта ол қамауға алынды. Қылмыстың барлық мән-жайларын түсіндіру үшін барлық қажетті тергеу әрекеттері жүргізіледі. Өрт Қостанайдағы шағын отбасылық жатақханадан шыққан. 4-ші қарашада түстен кейін кезекші диспетчерге Урицкий көшесінде номер 13-ші үйде өрт шыққаны туралы хабарлама келіп түсті. Дереу шақыру орнына өрт сөндіру топтары жіберілді. Келген кезде көпқабатты тұрғын үйдің 4-ші қабатындағы пәтерде жиһаз бен заттар жанып жатқандығы анықталды. Өрттің аумағы 33 шаршы метрді құрады. Оны сөндіруге облыстық жеке құрамның 31 жеке құрамы және 6 бірлік техникасы жұмылдырылды. Түтін кіреберіс арқылы таралып барлық қабаттарды қамтыды. Өрт сөндірушілер 7 адамды құтқарып, тағы 36 тұрғынды, оның ішінде 14 баланы көшеге алып шықты. Жәбірленушілерден аулақ болды. Өрт 40 минуттан кейін сөндірілді. Өрттің себебі мен шығыны анықталуда. Оқиға орнында сынақ өрт зертханасының қызметкерлері жұмыс істеп жатыр. Қостанай облысы бойынша экономикалық тергеу департаментінің қызметкерлері жедел іздестіру іс шараларының нәтижесінде күмәнді шыққан алкогольді ішімдіктерді заңсыз тасымалдау және сату фактісін анықтады. Тергеу барысында Қостанай қаласының тұрғыны алкоголь өнімін өндіру және айналыммен айналысуға лицензия алу қажет екенін анық біле отырып, оны заңсыз кәсіпкерлік қызметі жүзеге асыру үшін заңсыз емденген анықталды. Ол жанармай құю бекеттерінің бірінің жанында ұсталды. Мерседес микроавтобусында олар 5 литрлік бөтелкелерде 2770 литр арақ, 20 банкіде 200 литр алкоголь тасымалдады. Мұның бәрін ол бұрын тобылда заңсыз емденген. Сот отырысында ер адам кінәсін мойындады. Айыптар мен іс бойынша жиналған дәлелдемелер туралы дауласпады. Қостанай сотының үкімімен ол заңсыз кәсіпкерлікті жасаған үшін кінәлі деп танылып, оған 1000 айлық есептік көрсеткіш айыппұл салынды. Яғни 2 778 000 теңге. Оқиға болған жерді қарау кезінде табылған және тәркіленген алкоголь өнімі мемлекеттік медициналық мекемелерге беріледі. Әуежай шағын ауданында жасанды көлдің айналасында орналасқан жаңа демалыс аймағының құрылысы аяқталып жатыр. Енді жүгіру және серуендеу жолдары, балалар алаңдары болады. Осының бәріне бюджеттен 500 000 000 астам теңге бөлінді. Қараша айының соңында нысан пайдалануға беріледі. Әуежай ықшам ауданында көктем жаз бойы қала тұрғындары үшін жаңа демалыс аумағын салу бойынша құрылыс монтаж жұмыстары жүргізіліп жатты. Оның үстіне қала әкімдігі Тарелочка көлінің айналасын абаттандыру туралы шешім қабылдады. Бұған бюджеттен 500 000 000 астам теңге бөлінді. 16-17 жылдары біз су тасқыны кезінде дауыл мен ағынды суларды жою бойынша жұмыстар жүргіздік. Жоба көктемгі су тасқыны кезінде ашылатын шлюзді қарастырады және жасанды су қоймасы толтырылады. Егер 14 жасқа дейін ықшам ауданды су басқан болса, онда биыл суды бұруға бағытталған 2 нысан аяқталды, дейді. Қостанай әкімдігінің жолаушылар тасымалы және көлік жолдары секторының меңгерушісі Нұралы Есергепов. Жалпы жұмыс көлемі 9 гектарды құрайды, бірақ оның 4-еуі көлдің өзіне тиесілі. Оның жағалары қамыстан тазартылып, байыпты түрде нығайтылды. Енді олар майдаланбайды және көзге эстетикалық жағымды болады, дейді мамандар. Сонымен қатар мұндай бекініс техникасы қалада алғаш рет қолданылды.
Жағалау аймағы гибиондармен нығайтылуда, бұл тастармен толтырылған металл жақтау. Көлдің айналасындағы үш алаң ойын-сауық аймақтары осы жерде болады. Пирс, бақылау палубалары, серуендеу жолдары дейді. Қостанай әкімдігінің жолаушылар тасымалы және көлік жолдары секторының меңгерушісі Нұралы Есергепов. Облыстық орталық әкімдігінің өкілдері атап өткендей, нысандағы барлық жұмыстар аяқталуға жақын. Тротуар плиталары, ағаш отырғызу және көгалдандыру жобаға енгізілгені туралы хабарлау және жарықтандыруды қосу қажет. Қарашаның соңында шенеуніктер жоба пайдалануға беріледі деп жалғастыруда. Олар уақытында болады дейді. Әсіресе ауа райы әлі құрылысшыларға ыңғайлы. Қостанайлық мотоспортшыларда жаңа жаттығу трассасы пайда болды. Биыл оларда жер берілді. Бірнеше ай бойы ол жер тегістеліп, жаттығу жасауға ыңғайластырылды. Енді жаттығуды жаңа жерде бастап жатыр. Келешекте тіпті халықаралық жарыстар өткізуді жоспарлап отыр. Қостанайлық мотокросс клубы 1993 жылдан бері жұмыс істейді. Жыл сайын осындай түрлі түсті, бірақ экстремалды спорт түрінің танымалдылығы тек өсіп келеді. Сонымен қатар клубта қиындық кезеңдері де болды. Біраз уақыт спортшылардың жаттығатын орны болма және олар бұл үшін қолайсыз аумақта жаттықты. 5 жыл бойы біз шаңғы базасының аумағында жаттығамыз. Үлкен қиындықтар болды, өйткені трассалар болмады. Жаттығуға жер болмады. Сондықтан Қостанайда тіпті жарыс болған жоқ. Бізде трасса болмаған кезде жастар сәл басылып қалды. Біз жетеу немесе сегіз едік, дейді Роман Саркисов. Қазір спортшылар көбейді, қуанышқа себеп бар. Осы жылы клубқа шаңғы базасының жанынан жер бөлінді. Бірнеше ай бойына жаттықтырушылар мен спортшылар бұл жерді жаттығуларға ғана емес, жарыстарға да қолайлы түрге айналдырды. Енді оның көрінісі осындай. Маршруттың белгілі бір критерийлері бар, олар орындалу керек. Маршрут параметрлері, батуттардың ені ұзындығы, жолдың қиындығы элементтері, жол әртүрлі элементтерден тұрады, оларды жасау керек және сіз мен қалағандай ауытқып кете алмайсыз. Мен мұны стандарт бойынша жасаймын, дейді. Мотокросс бойынша жаттықтырушы Роман Саркисов. Болашақта бұл стандарттар аймақтық деңгейден халықаралық деңгейге дейінгі түрлі деңгейдегі жарыстар өткізуге мүмкіндік береді. Бұл шараны барлық клуб мүшелері күтуде. Ал олардың көпшілігі 30 адам. Олардың жасы да таңқаларлық. Ең кішкентай мотор спортшысы 6 жаста. Ал ересек адам 63 жаста. Бірақ бұл мүмкін шектеу емес. Өйткені көктемде тағы бір өтініш берушілер жиналады. Азғана адам қабылданатындар аз. Айтпақшы, сабақтар аптасына бірнеше рет тегін өткізіледі. Қазіргі уақытта бізде 20-дан астам мотоцикл бар. Шын мәнінде бізде технология пайда болса, технология жеткіліксіз, пайда болады деп үміттенеміз. Сондықтан біз оларды көктемге дайындау үшін күзде де қыста да жинаймыз, дейді Роман Саркисов. Келесі жылы Роман Саркисов мотоцикл жолының аумағын қоршап, көрермендер үшін жарыстың өзін және спортшының дайындығын көре алатындай алаң құрып, автокөліктерге арналған жол жасап, автотұрақты жабдықтауды жоспарлап отырам. Осындай ақпараттармен бүгін хабарымызды аяқтаймыз. Аман сау болыңыздар.